Нұрсұлтан, Алматы мен Шымкент қалаларының ақша айырбастау орталықтарында доллар курсы көтеріліп жатыр. Шетел валютасының құбылуына алда келе жатқан сайлаудың не нарықтағы спекулятивті амалдардың байланысты екені белгісіз, себебі ұлттық банк теңге курсының төмендеуіне қатысты ешқандай комментарий берген жоқ. Бүгін ұлттық банктің ресми сайтында ақш доллары 383 теңге 94 тиын деп көрсетілген. Алайда көшелерде валюта 384-386 теңгеге тең. Соңғы аптада мұнай бағасы 13% арзандаған. Мамандар доллардың шарықта инфляциялық қысымының күшеуімен байланысты дейді. Инвесторлар қаражаттарын ақыштың мемлекеттік құнды қағаздары мен алтынына жұмсап жатқан көрінеді. Сондай курстың көтерілуі жазғы демалыс кезінде шетелге кететін саяхатшылардың көптеп ақша айырбастаумен байланысты деп топшылайтындар да бар.